Кеш, құрметті көрермен, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы студияда Мирамгүл Салқынбаева. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. 36 отбасы баспаналы болды. Су жаңа пәтер кілттерін өңір басшысы Ерлан Қошанов табыстады. Қаражал кентінің тұрғындары 25 жылдан соң ауыз суға қол жеткізді. Қарағандыда жасөспірімдер арасында Киокушинкай каратэдан 3-ші әлем чемпионат аяқталды. Астана қаласының мерекесінде Абай қаласындағы 36 отбасы құтты қонысқа қоныстанды. Тұрғындарға пәтер кілтін облыс әкімі Ерлан Қошанов тапсырды. Қалада 1870 адам кезекте тұр. Оларда мезгілімен баспанаға қол жеткізбек. Абай қаласының тұрғыны 2-ші топтағы мүгедек Дина Мұқановаға жағдайына орай 1-ші қабаттан бір пәтерлі үй берілді. Оның анасы Рая Мұқанова қызының пәтер иеленгеніне қуанышты күйде. Дина 33 жаста. Ол 9 жылдан бері кезекте тұрған. Біріншіден алғыс айтқым келеді елбасымыз президентімізге, облыс әкіміне, осы Абай ауданының әкімшілігіне осылай көмек көрсетіп, менің баламның сондай ауырғанын ескеріп, үй беріп жатқанына өте қуаныштымыз. Бүгінде Абай ауданында баспананың кезегінде 1870 адам тұр. Жаңа салынған үйден әзірге кезекте тұрғандардың арасынан 36 отбасы ғана пәтерге ие болды. Пәтер иелері коммуналдық төлемдермен қоса үйді жалға алғандықтан айына 6000 теңгеден төлеп отырады. Тұрғын үй негізінен ең бірінші жетім балаларға, көп балалы отбасыларға, жалғызбасты аналарға және мүмкіндік шектеулі жандарға беріледі. Ерлан Қошан тұрғындардың қоныстойы Астана күнінің 20 жылдық мерейтойына орайласқанын атап өтті. Баспана деген әрбір отбасы ол үлкен мәселе, үлкен қуаныш. Өзімізде білеміз, осы баспана алғанда әрине отбасы ерекше бақытты күндер өсіп келеді. Сондықтан осы бақытты күндеріңіз құтты болсын бүгін. Баспана нұрлы жер бағдарламасының 4 бағыты бойынша берілді. Мердігерлердің айтуынша көп қабатты екі үйдің құрылысына 1 жыл уақыт кеткен. Алғашқы тұрғын үй мамыр айында қолданысқа берілген. Енді екі үйге 72 отбасы қоныстанбақ. 36 пәтерлік тұрғын үй 2000 шаршы метрді құрайды. Жақын арада үйдің ауласы абаттандырылады. Келесі жылы тағы да 5 қабатты үй салынады. По программе Нұрлы жер было затрачено порядка около 600 миллионов теңге. Нұрлы жер бағдарламасы аясында үйді 600 миллион теңгеге тұрғыздық. Мұнда 1-2-3 бөлмелі үйлер. Бұл үй жетім балалар, көп балалы аналар сияқты әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға беріледі. Үйдің материалы сапалы, берік, қыстың күндері жылы болады. Абай қаласынан нұрлы жер бағдарламасы аясында биыл кәріз жүйелеріне 4 миллиард теңге бөлінген. Сондай-ақ 2018 жылы Абайдың барлық мектептері қалыпқа келтіріліп, оларға күрделі және ағымдағы жөндеу жұмыстарын жүргізу көзделуде. Мектепке дейінгі мекемелер мен әлеуметтік нысандарда да үлкен жұмыстар атқарылмақ, дейді Ерлан Жақанұлы. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Абай ауданына қарасты Көксу ауылында 160 орынға шақталған жаңа спорттық сауықтыру кешені бой көтермек. Өткен сенбіде болашақ нысанның алғашқы құрылысы басталды. Аталмыш шараға облыс әкімі Ерлан Қошанов арнайы қатысты. Первого камня, первого кирпичика, который ляжет в основу огромного здания спорта, здоровья, жизни наших будущих поколений. С праздником вас! Бір жарым жылдан кейін мұнда 160 орынға шақталған жаңа дене шынықтыру сауықтыру кешені пайда болмақ. Жобаның жалпы құны 250 миллион теңгені құрайды. Аталған қаржыны шанс шаруа қожалығы ұсынып отыр. Ал екі қабатты спорт кешенінің аумағы 1000 шаршы метрден асады. Іргетастың қалану салтанатына қатысқан аймақ басшысы Ерлан Қошанов рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыруда тұрғындардың үлес қосуы жарқын мысал екенін тілге тиек етті. Біздің облысымызда рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру үшін көптеген жұмыстар атқарылып жатыр. Тұрғындарда, шаруа қожалықтарда, кәсіпкерлерде бұл ретте көмектерін аямауда. Көз алдарыңызда тұрған бір мысал, сіздердің жерлестеріңіз Игорь Васильевич Жабяк дене шынықтыру сауықтыру кешенін салуды ұсынды. Әрине, біз ол кісіні қолдай кеттік. Бұл рухани жаңғыру бағдарламасын сөзбен емес, іспен жүзеге асырудың мысалы. Бұл жобаның сәтті аяқталуына тілектеспін. Бір жылдан соң оның ашылуында бас қосамыз деп үміттенемін.
Айта кету керек, Абай ауданында көптеген бизнесмендер мен кәсіпорын жетекшілері ел басын рухани жаңғыру болашаққа бағдар. Бағдарламасын жүзеге асыру мақсатында әлеуметтік бағыттағы жобаларды орындау үстінде. Көксу ауылында салынатын спорттық кешенін бастамашысы мен ұйымдастырушысы кәсіпкер Игорь Жабяк. Мен бұл кешенді тек қалаларда ғана емес, ауылдардағы халықта спортпен шұғылдануға мүмкіндігі болсын деген ниетпен салуды ұйғардым. Ауылдық жерлерде адамдардың өмірі қаладан еш кем болмауы тиіс. Жастар Көксу ауылының жас тұрғындары көшіп кетпей туған жерлерінде қалса екен деймін. Мен де кезінде осында қалған едім. Қазіргі жастар спортпен шұғылданса екен дейміз. Мен Қазақстанның патриотымын, оның дамуына өз үлесімді қосамын және осындай жақсы істерімді қалдырғым келеді. Нысанның бірінші қабатында бұқаралық спорт түрлеріне арналған зал болмақ, ал екінші қабатта күреске арналған зал салынады. Құрылыш жұмыстарын 2019 жылдың 1990 айында аяқтау жоспарланып отыр. Айжарқын Сесен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаражал кентінің тұрғындары 25 жылдан соң ауыз суға қол жеткізді. Бұл жобаны жүзеге асыру барысында 72 шақырым су құбыры салынды. 41 ұңғы қалпына келтіріліп, іске қосылды. Сондай-ақ сорғы станцияларына қайта жөндеу жұмыстары жүргізілді. Су құбырының ашылу салтанатына Бұқара халықпен бірге Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Анатолий Шкарупа да қатысты. Міне Қаражал қаласының тұрғындарының көптен күткен арман орындалды. 20 жылдан аса уақыттан соң аталған елді мекенде тұңғышы таза ауыз су пайда болды. Және аптасына екі рет күніне жарты сағат емес тұрғындар тәулік бойы суды емін еркін пайдаланалады. Сондай Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов Қаражал және Жәйрем қалалары үшін биылғы жылы шешілетін маңызды міндеттердің бірі тұрғындарды сумен қамту екендігін атаған еді. Бұл облыс басшысының тұрғындармен өткен соңғы есеп беру кездесуінде де талқыланды. Бұл жұмыстар Қаражал кенті мен Жәйрем елді мекендерін толық сумен қамту мақсатында жүргізіліп жатыр. Қазсин компаниясының жүргізген жұмыстарының арқасында қазіргі таңда Қаражалға дейін 73 шақырым су құбыры тартылды. Алдағы уақытта сорғы станциялары бойынша жұмыстар орындалады. Жобаны белсенді іске асыру барысында диаметрі 315 мм болатын 70 шақырымға су құбыры төселді. 41 ұңғыма қайта құрастырылып, жаңартылған су құбырымен байланыстырылды. Сорғы станциялары қайта жаңартылды. Су тапшылығын толығымен жою үшін Қарағанды облысының әкімдігі Қазцинк компаниясымен 15 шақырым пластикалық құбырларды жеткізу туралы келісім жасасты. Бұдан басқа биылғы жылы аудандарды дамыту бағдарламасы аясында Жәйрем ауылында сумен жабдықтау жұмыстары да басталды. Бұл жобаның жалпы құны 900 миллион теңге. Бұл проблема ең басынан бұрыннан 2007 жылдан келе жатқан проблема болған. Қаражал сусыз отырғалы соның шешімін 2016 жылы біз шешімін тауып, содан бері біз бүкіл бірінші қатарды өткіздік. 2016 жылы күзге дейін Қаражалға су бердік, су ішіп отырсыздар. Енді биыл міне былтырдан бастап екінші қатарын іске қостырып, бастап жұмысқа кірісіп кеттік. Биыл міне графиктан кішкене опережать етіп, біз екінші очередті қосуға дайын болып жатырмыз. Бүгінгі күні міне екінші очередтің суы қазір Қаражалға жетті, беріп тұрмыз. Қосымша суды жеткізу Қаражал Жәйрем елді мекеніндегі халықты сапалы және үздіксіз сумен жабдықтауды қамтамасыз етеді. Қаражал кентінің әкімі бұл жоба қала экономикасының дамуына, халықтың өмір сүру деңгейі мен сапасына жаңа серпін беретіндігін тілге тиек етті. Мы являлись свидетелями того, что наконец-то бүгін міне қаламызға су құбыры тартылып, барлығымыз қуанып жатырмыз. Жалпы айтып өтер болса, Қаражал кентінде бұдан басқа да жұмыстар атқарылып жатыр. Мәселен, бүгін күні Жәйрем Қаражал арасындағы тасжолға жөндеу жұмыстары жүргізіліп, қалада көгалдандыру, абаттандыру жұмыстары басталды. Қала басшысы аймақтағы әлеуметтік ахуалдың жақсарғандығын атап өтті. Қазіргі кезде Қаражалда алғаш рет тротуарлар жөнделіп, көшелерді жарықтандыру жұмыстары жүргізіліп жатқан көрінеді. Бүгінгі таңда Қаражал қаласы мен Жәйрем кентінде жалпы алғанда 18 мыңға жуық адам тұрады екен. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбек, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ
хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Қарағандылықтар Астана қаласының 20 жылдығын ауқымды түрде атап өтті. Орталық мәдениет және демалыс саябағында бас қаланың туған күніне арналған концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Ол жерге эстраданың жарық жұлдыздары өнер көрсетті. Сондай ақ Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров қала тұрғындарын айтулы мерекемен құттықтады. 6 шілде Астана күнін тек астаналықтар ғана емес, қарағандылықтар да ауқымды түрде атап өтті. Орталық саябақта ұйымдастырылған елімнің тұмары Астана атты концерт бір күнге созылды. Ол жерде елімізге танымал өнерпаздар өнер көрсетіп, қала тұрғындарына мерекелік көңіл күй сыйлады. Сондай-ақ мереке аясында барлық Бұқара халықты қала басшысы Нұрлан Әубәкіров мерекемен құттықтады. Сіздерді Астананың 20 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Қазақстанның жас елордасы бүгінгі Астана қарыштап дамыған мемлекеттің мәңгілік достықтың символы. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың салиқалы саясатының нәтижесінде қысқа мерзім ішінде Астана Қазақстанның ғана емес, бүкіл Евразиялық кеңістіктің саяси, экономикалық және мәдени өмірінің ошағына айналды. Мерекеге орай орталық саябақта гүл шоқтары мен Астананың рәміздері безендірілді. Үлкен сахна құрылып, эстрада жұлдыздары өнер көрсетті. Сондай ақ қала тұрғындары бұл мерекелік шара ұнағандығын жеткізіп, барлық қазақ елін мерекемен құттықтады. Хочу поздравить всех с праздником, с днем столицы, с днем рождения. Хотим, чтобы она процветала, была такой же красивой и дальше росла. И всем казахстанцам здоровья, счастья, любви. Праздник классный, погода хорошая, не сильно жарко и столько народу. Все здорово. Я рада, что именно такой важный день для нашей семьи совпал именно сегодня с празднованием днем рождения Астаны. И хочу поздравить всех казахстанцев с этим знаменательным днем. Іс-шара барысында Астана қаласының алғашқы құрылысшылары Астана 20 жыл мерейтойлық медальдармен марапатталды. Ал қаланың тұрғындары мен қонақтары концерт барысында Айри, Зируза, Али Оқапов және Мадина Садуақасова сынды эстрада жұлдыздарының өнерін тамашалады. Концерттен басқа Қарағанды тұрғындары рухани жаңғыру бағдарламасының аясында ұйымдастырылған шеберлер қаласы атты ауқымды өнер фестивалін тамашалауға мүмкіндік алды. Сондай-ақ осы мерекелік кештің соңы от шашумен аяқталды. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі қате жазылған жарнамаларға байланысты рейд жұмыстарын жүргізді. Сала мамандары оңтүстік шығыстағы орбита автобазарына барып, саудагерлерге және базар әкімшілігіне жарнамаларды дұрыс жазу заңдылығын түсіндіріп, ескерту жасады. Қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің қызметкерлері орбита автобазарында қате жазылған жарнама иелеріне ескертулер жасады. Олардың барлығы да қателіктерін түзететінін мәлімдеп, қолдарын қойды. Рейд барысында тек орыс тілінде ғана жазылған немесе әріптері дұрыс таңбаланбаған атаулар мен көрнекі құралдардың да мен мұндалап тұрғанын байқадық. Оның ішінде көптеген саудагерлер жарнаманы жарқыратып қойғанымен қазақша жазуды мүлдем керек те қылмаған. Жалпы 10 шақты нысанға кірдік. Барлығының ескертпе хаттарын түзетеміз деген қолхаттарын алдық және де екі аптадан кейін міндетті түрде қайтадан тексеріс жүргізіп, солардың түзетілген нұсқасын көруге келетін боламыз. Мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің мамандары ағымдағы жылы 97 нысанға барып, жарнаманың қате жазылған жайында ескертулер жасаған. Бүгінде соның 45% түзетілді. Бұған дейін қала орталығы мен Майқұдықта рейд жұмыстары жүргізілген. Енді оңтүстік шығыс және Михайловка ықшамауданында тексеріс шаралары жалғасады. Тиісті органдардың ескертуін ескермегендерге әкімшілік жаза қолданылады. Это вам памятка. В любой вопрос, например, будет по переводам, вы можете на этот указанный номер звонить и спросить. И это
Вот Тулепова, Караганды мәдениет бөлімі. Можете на эту номеру, всегда мы будем отвечать. И вы мне переведете все как правильно? Да, без проблем. Жарнамалардың қателігін түзету жұмыстар көп жылдан бері атқарылып келеді. Дегенмен қала жұртшылығы бұл шаруаларды атқаруды әлі де сылбыр. Қарағанды Қазақстанның орталығы деп мақтанып қоятымыз өтірік емес. Алайда шаһарымызда көз сүрінетін тек орыс тілінде немесе қате жазылған жарнамалар мен әлі ауыстыруға кезегін күтіп тұрған көше атаулары Қарағандының Қазақстанның орталығы екендігіне күмән келтіріп тұрғандай. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Пришахтинск тұрғындарына Елорданың 20 жылдық мерейтойына орай тамаша тарту. Елді мекендегі спорт мектебі жанынан заман талабына сай футбол алаңы қолданысқа берілді. Спорттық нысанға қалалық бюджеттен 13 миллионнан астам қаржы бөлінген. Ашылу салтанатына шахар басшысы Нұрлан Әубәкіров арнайы қатысты. Спорт сүйер қауым. Астана қаласының 20 жылдығына арналған шағын футбол алаңының салтанат ашылу рәсіміне қош келдіңіздер. Жана футбол алаңы ашылғаны жастар үшін үлкен қуаныш. Спорт мектебі жанынан салынған нысан бұқаралық спорт түрлерін дамыту мен салауатты өмір салтын насихаттау мақсатында қолданысқа беріліп отыр. Спорттық кешенге қалалық бюджеттен 13 миллионнан астам қаржы бөлінген. Қала әкімі Нұрлан Әубәкіров жаңа алаңды ашып, балаларды құттықтады. Сіздерді Астананың 20 жылдық мерейтойымен және сіздердің мектептеріңіздің 40 жылдық мерекесімен біріншіден шын жүректен құттықтаймын. Осы мерекеге орай Пришахтинск шағын ауданында жаңа футбол алаңын ашып, барша спорт сүйер қауымға жағдай жасап отырмыз. Алдағы уақытта жас футболшылардан тек қана жетістіктер күтеміз. Соңғы жылдары отандық футболды дамытуға ерекше назар аударылғанын атап өткен жөн. Бүгінде жас ойыншылар шетелдерде оқу мен жаттығу курстарынан өтуде. Солардың бірі қазақстандық U18 ұлттық құрамасының мүшесі Дмитрий Бачик. Ол Бразилия еліндегі Крузейра футбол академиясында оқып келген. Спортшы футболдың сайып қырандарын шығарған елден үлкен тәжірибе алғанын айтады. Қарағандыдан таңдалынған үш бала бардық. Алдымен Алматы қаласында норматив тапсырдық. Содан өткеннен кейін Бразилияға аттандық. Ол жерде бәрі басқаша, күнде дайындық. Футболмен өмір сүрдік десем де болады. Әрине, біз үшін үлкен тәжірибе болды. Салтанатты шарадан соң спорт мектебінің оқушылары жаңа алаңды сынап та көрді. Енді түрлі жарыстар өткізіліп, әуесқой мен кәсіби спортшыларды даярлауға мүмкіндік туды. Қазіргі уақытта аталмыш білім ордасында 12 топтан құрылған 156 оқушы футболмен айналысады. Сондай-ақ жаңа алаңмен қатар мектеп ғимаратының қасбетін жөндеуге де 15 миллионнан астам теңге бөлінген. Ажырқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда жасөспірімдер арасында Киокушинкай каратэдан 3-ші әлем чемпионаты аяқталды. Байрақты бәсекеге 18 елдің спортшылары қатысты. Ашылу салтанатына халықаралық каратэ ұйымының құрметті қонақтары, Жапон каратэ Киокушинкай одағы, сондай-ақ Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрлігінің өкілі және Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Жандос Әбішев қатысты. Қарағандыға 18 елден 160 жас каратэші келді. Биылғы балалар мен жасөспірімдер арасындағы Киокушинкай каратэдан 3-ші әлем чемпионаты Кеншілер қаласында өткізілді. Оған Германия, Жапония, Ирак, Сирия, Кувейт, Украина, Молдова және көптеген басқа елдерден келген жас каратэ шеберлері қатысты. Оның ішіндегі ең көп команда Қазақстаннан болды. Мәдениет және спорт министрлігінің өкілі Бекболат Байжанов соңғы жылдары отандық спортшылар лайықты нәтиже көрсеткенін атап өтті. Каратэ Киокушинкай деңгейі өте жоғары. Қазақстан Республикасында бұл каратэ Киокушинкай төрт тармағы бар, төрт федерация жұмыс істейді. Осы Ирковтың өзінде, осы федерацияның өзінде 20 мыңнан аса бала жаттығады. Бір федерацияның өзінде. Ал мұнда федерация төрт федерация. 100 мыңның үстінде бала бар айналысатын Киокушинкаймен. Сондай-ақ ашылу салтанатында Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Жандос Әбішев сөз сөйледі. Ол чемпионатқа қатысушыларды құттықтап, мықтылар жеңіске жетуін тіледі. Бүгінгі айтулы мерекемен тағы да құттықтай отырып, сіздерге мықты денсаулық, еңбекте табыс, санаттарыңызға шаттық тілейміз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.
ауылдарға жеңіс тілейміз, бос күрінде беттеріңіз қайтпасын. Байрақты бәсекеге 12 мен 17 жас аралығындағы спортшылар қатысты. Олар жастары бойынша 3 топта және 15 салмақ өлшем бойынша сынға түсті. Шетелден келген қатысушылар Қарағанды қаласын сұлулығы мен Қазақстан халқының қонақжайлығына тәнті болды. Мына жер өте әдемі, адамдарды өте мейірімді. Біз тұрған қала үлкен әрі сұлу екен. Мен дәл осы чемпионатқа қатысқаныма қуаныштымын. Менімен бірге Кувейттен тағы үш қатысушы мен жаттықтырушы келді. Жеңіс тұғырынан көрінемін деген үміттемін. Каратэ спорт түрінің негізін қалаған Жапония болып табылады. Арқа жеріне күншығыс елінен 24 спортшы келген. Жапондық каратэ бірлік пен ұйымшылдық арқылы ерекшеленеді. Жарыс алдында біз барлық команда жиналы бір-бірімізге қолдау көрсетеміз. Біздің жеңуге тырысамыз деген ұранымыз бар. Мен каратэні жақсы көремін. Кюкишинкай каратэден әлем чемпионатына қатысушыларын 3-тен 1-ін отандық спортшылар құрады. Олар жақсы нәтижеге қол жеткізетіндерін атап өтті. Жеңіс жолында жанкүйерлердің қолдауы да аса маңызды. Дегенмен бұл жолы да жапондықтарға сәттілік серік болды. Жалпы нәтижеге сәйкес олар бірінші орынға жайғасты. Екінші орын Қазақстанды командаға бұйырды. Ал Ресей үшінші орынды қанағат қылды. Әлем чемпионатының қорытындысы мен ұйымдастырылуы қазақстандық пен шетелдік қонақтарының көңілінен шықты. Облыс әкімі Ерлан Қошанов халықаралық және ұлттық ұйымдардың өкілдерімен кездесіп, ірі спорттық жарысты өткізу үшін Қарағанды қаласы таңдалғаны үшін алғысын білдірді. Өз кезегінде бүкіл қазақстандық Кюкишин Кай каратэ ұйымы да аймақ басшысына қолдау көрсеткен үшін рахметтерін айтты. Кездесуге жиналғандар каратэ мен спортты дамыту, сондай-ақ жас буынның бос уақыттарын тиімді әрі пайдалы өткізу үшін аула клубтары көптеп ашылғанын жеткізді. Ажырқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарымыз осы. Егер қызықты жаңалықтарыңыз болса, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.